Қызылорда қаласындағы вагон жөндеу депосында жылына 300 жолаушылар вагоны күрделі және ағымдағы жаңартудан өтеді. 80 жылдық тарихы бар өңірдегі іргелі кәсіпорын бүгінде заманауи үлгідегі құрылғылармен жабдықталып, жоғары білікті мамандар қатары да толыға түсуде. Зауыттағы оңды өзгерістер жұмыс ауқымының кеңейіп, саланың артуына септігін тигізіп отыр. Темір жолдың тозған вагондарын қалыпқа келтіретін өндіріс орны осы зауыт. Қаңқасы қаусап келген ескі дүниелер осы жерден қайта жаңарып шығады. Тек сырты ғана емес, сапасына да мамандар кепіл беріп отыр. Басты мақсат жолаушылар үшін қауіпсіз әрі жайлы болғаны керек. Көріп тұрған вагондарыңыз келген кезде әртүрлі сынықтары, жыртықтары көп болады. Соның бәрін ремонттап, сапасына сол бір жылға дейін біз жауап береміз. Кәсіпорынның іргесі 1933 жылы қаланған. Ол кезде жүк тасымалдайтын вагондарды жөндеу міндеттелген. Тіпті Ұлы Отан соғысы жылдарында дәл осы депо еңбеккерлері 5000 вагонды жөндеп, жеңістің келуіне де өз үлесін қосты. Содан бері уақыт көшімен қайта құрылымдалып жаңғырған өндірісте жаңа салаларда пайда болды. Полный цикл проверки делаем мы. Біз вагондардың жағдайын толық тексеріп шығамыз. Әсіресе доңғалақтарының ақаулары көп болады. Сондықтан мұқият қарап шығып жөндеуге кірісеміз. Ең соңында сынақтан өткізіп барып пайдалануға рұқсат береміз. Сауытта 400-ден астам адам тер төгеді. Болат жолда сыр берместей етіп жолаушылар вагонын жөндеушілерге зор жауапкершілік артылатыны анық. Ең бастысы олар өз міндеттерін мінсіз орындап келеді. Былтыр 323 вагон ремонттасақ, оның ішінде деполық ремонттан 256 вагон. 47 вагон күрделі жөндеу бір объемнен өтті, 34 вагон күрделі жөндеу екі объемнен өтті. Биыл 2015 жылға 336 вагон ремонттайын деп отырмыз. Соңғы кезде ел аумағында жолаушылар тасымалының ауқымы ұлғайып, вагон паркінің тапшылығы сезіле бастаған анық. Мамандар теміржол қатынастың қауіпсіз әрі тиімді түрі болып қала беретініне сенімді. Сондықтан отандық өндіріс, яғни күрделі жөндеу арқылы қайта құрастыру бағытындағы инновацияның ілгері басқаны маңызды. Бұл кәсіпорынның алға қойған межелі мақсаттарының бірі. Нұрлан Жақыпбеков, Қанат Еңсебаев, Руслан Айтманбетов, Қызылорда.